салайық соғып шапалақ. Ән саламын қуанамын келді ғайын құдаларың, қарсы алайық соғып шапалақ. Құдалар келді құдалар, бірге болайық мәңгі құдалар. Құдалар, ізгі құдалар, тәңірім қосқан бізді құдалар. Жарқырап еді той думаным халқыма көрік. Асылдардың арнасымыз, тектілердің жалғасымыз, әрқашанда салтына берік. Асылдардың арнасымыз, тектілердің жалғасымыз, әрқашанда салтына берік. Құдалар келді құдалар, бірге болайық мәңгі құдалар. Құдалар, ізгі құдалар, тәңірім қосқан бізді құдалар. Қағысып шапан жауып, бір тұғырға қатар қонып, құдаласу қандай керемет. Төс қағысып шапан жауып, бір тұғырға қатар қонып, құдаласу қандай керемет. Құдалар, биле құдалар, бірге болайық мәңгі құдалар. Құдалар, ізгі құдалар, тәңірім қосқан бізді құдалар. Құдалар келді құдалар, бірге болайық мәңгі құдалар. Құдалар, ізгі құдалар, тәңірім қосқан бізді құдалар. Hoş geldinizler. Bugün sizler birbirleşsеңіздер, келешек ұрпақтарыңыз елді билейтін азамат болсын дейміз. Ал келген қадамдарыңызға құт болсын, Алланың нұры жаусын дейміз. Енді ардақты ағайындар, келген құдаларымызға әрине қазақ қашанда болсын, келген қонағың болсын, құдасың болсын, ішке кіргізіп, ақтан, наннан ауыз тиіп, үлкен атамыздан бат алып шықсақ деп жатырмыз ардақты ағайындар. Ол әулеттің ағалары, апалары келген жаңа құдаларымызға жол көрсетіп, шаңырақ көрсетіп, ішке қарай кіргізейік кәнеге. Келіңіздер ішке.
Келіңіздер. Деп ойлаймын енді. Бірі қайнаға боласыздар жеңіске, бірі қайынеке боласыздар, қайната боласыздар, балсыз да табылар. Бірақ енді бір болашақтағы осы бір күндер жайғасы таңтайып емін-еркін келетін үйлеріңіз осы. Құдайға шүкір, өз еңбегімен, адал ақшасымен салған үйі. Құдайға шүкір, Қарасай ауданында Тұрар деген ауылдың талайлар жақсы адамдар шыққанын мен тағы да айтып өткім келеді. Солардың ұрпақтары болып табылатын осы жеңіс бауырының шаңырағы әкені тәрбиелеп, ананы тербетіп отқан осы бауырымыз. Қош келдіңіздер. Әке, енді сіз бұл үйдің ең құтты, ең мәртебелі меймансыз. Қызыңыздың шаңырағына келіп, күйеу балаңыз екеуінің осы бір оңтайлы істің оңындағы әдемі келбетті көріністерге бірге куәгер болады деген сенімдеміз болашақта. Сіздің де арманыңыз болған шығар, осы кешеде тойға барған кезде көп кісі айтып қалып, осы мамамыздың сіздер жақтағы бір арманы бар еді, осы Асияны құттықтауына қондыру деп. Енді ол жетпеген биікке сіз жетіңіз, жетіп жатсыз, Құдайға шүкір. Көзіңіз көрді. Мына үйді көрсетейік деген ниетіміз бар. Құдайға шүкір. Асияның бұл жер жатпайды, ол өзінің жеке бөлмелері бар. Біз жататын жер дегеніз көбінесе. Біз келеміз, аунап қонаймыз. Бар тамағымыз, бар келбетіміз осы әулетпен бірге. Өте қуаныштымын. Қазір енді мен сұрайын деген ниетім, бір тойда жүрсек, бір кісі маған шамданып айтты да, сендер осы батаны көп сұрайсыңдар дейді. Соны ойланып қалдым, расымен де неге батаны біз көп сұраймыз деп. Сосын бір имам кісі бар еді, сол кісіге барып сұрадым. Аға, дін жолында жүрсіз ғой, бірақ біз мынау қазақ батаны неге көп сұраймыз деп. Сонда ол кісінің маған берген жауабы. Мына қолда міне? 1 деген жазу анық байқалады. Сосын 8 деген жазу арабша болады. Сосын мына қолда тағы да 1 деген жазу болады, солақай. Сосын 8 деген жазу болады. Екеуін қоса 99 болады. 99 Алланың аты Аллаханды жазылу тұр. Сен сонымен мінәжат етіп, шүкіршілігін жасап, бетіңді сипайсың, сол кезде тілегің қабыл болады. Әйтпесе жаңа бір жерлерге барсақ, стакан ұстап тұрып кете салатын. Сондықтан мынау қара шаңырақ, үлкен шаңыраққа келгеннен кейін бір ауыз баталарыңызды беріп кетсеңіздерші деген ниетіміз. Даладағы дастарханның ниеті бөлек, мынау шаңырақтың батасы болсын. Әке, сізден сұрайын. Иләһи әмин. Бастықтарыңыз барлық қойсын, дендеріңе сауық берді, 2 балам бақыт бар, өрлеуші болсын. Алла тағала құдамыз мың жұтық болып, күйеуді жұтық болып, аман есен болсын. Кезек-кезек ағарған бір ауыз тиіңіздер. Жоқ, сіздер де бір ауыз тиіңіздер. Бұл шуатта арнайылап Қызылорда Аралдың түйелерінің шуаты бұл. Әдейі деп алдырды. Өйткені бүткіл Қазақстан бойынша Қызылорданың шуаты өте құнды дейді. Соған байланысты біз Қызылордадан алдырып отырмыз. Достарымыз әкеліп жатыр. Әке, көп рахмет. Сағат аға, енді сізде бір ауыз батаңыз беріңіз. Енді сіз осы әулеттің өркенін, көркенін бәрін көріп жүрген азаматсыз ғой енді. Амин. Амин. Құдайым оңдасын, қызыр бабам қолдасын. Мынау қол ұстасып, үлкен өмірге қадам аттаған жастардың Алла қадамына нұрды жауғызып, ұзақ бақыт ғұмыр берсін, мағыналы, саналы, салихалы өмір берсін. Өсіріп-өндіріп мұраттана жеткізсін балаларды. Үлкен кісілер тілектеріңіз қабыл болсын, тойларыңыз құтты болсын, тойға ұласын, бала шағаның тек қана жақсылығы болсын. Бұдан 1000 жылдық болсын, бақыт болсын, дәулет болсын. Енді бүгін қасиетті күн жұмада бәрі тілектеріміз қабыл болсын ардақтар. Рахмет. Ал енді бір орнымыздан тұрып, үлкен дастархан күтіп отыр, сол жерге қарай аяңдайық. Пікірі жария, көңілі дария, жаратқаннан кейін пішілген, сөз жарасқаның бауыры жүрегінде иманы жүзінде нұр бар қадірлі қауым. Абыздаланың аңызын айтқан, Қызыл көлдің сөлін дамызып айтқан, Мұқабаның бетінен орын теуіп, Бұхараның Ақбас Алатауындай, абызда ақсақалдарға,
ақ бейілді ардақты аналарға ассалаумағалейкум деп бір қошемет қояқшы көк бөрінің көктесіне мініп тек қана Алланың құлы болған, алғысын адамға емес Аллаға айтқан арда туған ағайын, асылдың сынықтары, тектінің жақтары, мәрт қазақтың ұрпақтары, бүгінгі дүбірлі думанды тойымызға қош келдіңіздер. Келген қадамдарыңызға құт бітсін дейміз ардақты ағайындар. Енді қазақ айтады, үлкенді сыйла қадір тұт, көп біледі көп көрген, солардың болсын айтқаны, көп істі бастан өткерген десек, бүгінгі таңда әулетіміздің үлкені, әулетіміздің тірегі, жүрегі әрине Сағат атамыздан ләхеумен деп дастарханның ақ батасын алған жөн көріп жатырмыз ардақты ағайындар. Бисмилля деп қол жайып Сағат атамыздан бата сұрайық ардақты ағайындар. Құдайым оңдасын, Қыдыр бабам болдасын. Алла бұна бүгінгі балалардың қосылып аттаған қадамдарын құтты болсын. Тойларын тойға ұластырып, ұзақ ғұмыр бақытты өмір берсін. Осы қосылған балалардың Алла гүлі шүбірлігін өсіріп өндіріп мұраттарына жеткізсін. Бұна алыстан келген құдалардың қадамына Алланың нұры жауып, Алла үміттерін ақтап, балалар бақытты болсын. Екі жаққа да балалар бақытты болсын. Тілегіміз солға баршамыздың. Алла осы тойға келген баршаңыздың отбасыларына осындай жақсылық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тойымыз құтты болсын. Үлкен тойға ұласып, халқымыз тек қана жақсылықта өмір сүрсін. Роббана атина фид дуня хасана, афил ахирати хасана, акина ғазабанна, бир рахматике архамар рахим. Мен алып атамыз берілді ардақты ағайындар, алдарыңызға қойған астандармен алып отырыңыздар. Қазақтың қары тоймаса ханға да сәлем бермейді дейді ғой ардақты ағайындар. Енді өзіміздің әулеттен дайындалған әстем ас атасынан дейді, наннан ауыз тиіп отырыңыздар ардақты ағайындар. Кәлеге ал дастарханымыз ашық. Енді мына ардақты ағайындар, батамыздан кейін орталарыңызға әнші балдарыңыз шақырайық. Әрине дарынды көсеміңді Аллахтың есебінде демекші, қарын белге арға сүйесе, дарын елге арға сүйдеген ардақты ағайындар. Сіздерге дарынмен дараланып арға сүйіп келген әнші балдарыңызға бір қошемет қойсаңыздар, тамаша ән шырқап берсе. Құдай сақтасын, мұндай шапалақ республика сарайында болмаған шығар ардақты ағайындар. Қошемет шап деп қойыңыздар. Қуаныш құтты болсын. Дүнием қарап тұрсам, шолақ екен адамдар, бір-біріне қонақ екен бұлбұлым. Мың күніме татидай, осы отырған бір күнім. Құлпырған қызғалдақтай қайран өмір, қар жаумай, қазан ұрмай солады екен бұлбұлым. Мың күніме татидай, осы отырған бір күнім. Елде қалар аққудым, арманынай көлде қалар бұлбұлым. Мың күніме татидай, осы отырған бір күнім. Туыстар тіршілікте сыйласып жүр, қадіріне алтын басың жерде қалар бұлбұлым. Мың күніме татидай, осы отырған бір күнім. Жалған екен көргенім, арман екен көрмегенім. Әнің жақсы оп сайрашай, бақшадағы бұлбұлым. Бәрекелді сұлу ән бейбіттердің сән емес пе?
Әнніңді қосқанаты бар емес пе? Көтеріп алу үшін қосқанатын ізгілік мол мұра болып қала десте. Енді ардақты ағайындар ертеректе бір үлкен көкеміз тойдың тоғашынан сұраған екен дейді. Қазақтың тойы көп, тұмалағы көп. Маған айтшы, тойдың өрігім, тойдың төрігім, тойдың жиесі, тойдың киесігім, тойдың беделігім, тойдың берекесігім деп. Сонда кідіремей жауап беріп жатыр дейді. Тойдың өрі, әулеттің үлкендері, тойдың төрі, қадірлі құдалар, тойдың жиесі өнерпаздар, тойдың киесі бата тілектер, тойдың беделі, той иелері, тойдың берекесі жиналған халық деген екен. Бүгін міне ағайын туыс құда жекжат болып жиналып жатқан жайымыз бар. Тойдың өрі болып отырған әулеттің үлкендері аман болсын. Тойдың төрі болып отырған құдалығымыз мың жылдыққа жалғаса берсін. Тойдың жиесі болатын өнерпаздарға шабыт тілейік. Тойдың киесі болатын бата тілектер жастардың бойына құт боп тарай берсін. Тойдың беделі болатын той иелерінің беделі артай берсін. Осы бір жиындықта әкеліп отырған барлық тойдың ажарын айшықтайтын бүгінгі тойдың берекесі болып отырған берекелі халық аман болсын деп бір қошемет ұрып қойыңыздар. Ал енді кейбіреуге бұл өмір тар емес пе? Жеңіске Әсия сұлуымыз жар емес пе? Күн шығып күн батады ұясына әр әулеттің өз үлкені бар емес пе? Біз қазақ үлкендерді сыйлағанбыз, үлкендердің айтқанда иланамыз. Дастарханда үлкен тұрып ашып берген содан соң батасымен жинағанбыз. Ендеше бүгінгі тойымызда әрине әулеттің үлкендерін ортаға шақырғым келіп отыр. Алпысбай атамызды, Алтынжан апамызды, Сағат атамызды, Серікгүл апамызды сіздердің қошеметтеріңізбен той төріне шақырайық ардақты ағайындар. Келіңіздер, әулеттің үлкендерін ортаға шақырамыз. Қош келдіңіздер. Енді көлдің қасынан көл шыққазбайық, бірде микрофон сіздерге ұстайын. Ассалаумағалейкум. Құрметті қауым. Ассалаумағалейкум. Алыстан келген, Найман еліне келген құдалар. Ат-көліңіздеріңіз аман есен жеттіңіздер ме? Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Тойларыңыз құтты болсын. Қазақта қыз өріс дейді. Өрістеріңіз кеңейіп, сіздердің де бір армандарыңыз орындалып жатқан шығар. Қуаныштарыңыз ұзағынан болсын. Мына бүгінгі күні қосылып жатқан екі жас бақытты болсын. Бақытты болсын, Алла бақыттарын ұзағынан қылып өсіріп өндіріп мұраттарына жеткізсін. Осы жерге келген осы көп қауымның ауминеп тілеген тілектері қабыл болсын. Осы жақсы тілектерге екі жасқа жақсылық тілейік, бақыт тілейік, ұзақ өмір тілейік. Осы шаңыраққа қазақта келіннің аяғынан дейді, қойшының аяғынан дейді. Келініміздің аяғы құтты болып, құт береке келсін, бақыт келсін, жақсылық келсін. Енді жеңіс баламен екеуі ұзақ өмір сүріп, осы төрде отырған құда секілді ұзақ ғұмырға жетсін, бақытты болсын, бала шағасын өсіріп, армандарына жетсін. Енді той құтты болсын, мынау үлкен той құдалық деген не айтайық, тек қана жақсылық болсын. Осы той болмаған жаңғырақтарға жұмысты болып, осындай жақсылыққа еліміз, ағайымыз, туыстарымыз бәрі жете берсін, жақсылық бола берсін. Құтты болсын, бақытты болсын. Шапалақ қайда? Шапалақ. Ал құрметті құдалар, бүгінгі біздің уақ еліне келіп отқандарыңызды гүл батсын, аман есен жетіпсіздер, біз де осымен қауышып отырмыз. Бүгінгі жасап жатқан үлкен құдалығымыз құтты болсын, балалар бақытты болсын. Ендігі жылы көп айтпай-ақ қойын, ендігі жылы осындай тойға жиналып шілдеханаға келіңіздер. Бәріміз аман есен болайық. Ассалаумағалейкум қауым. Бүгін құдалық
біздің шаңырағымызда болып жатырсын. Мына құдалар сіздердің қадамдарыңызға гүл бітсін. Не деймін, 2 жас бақытты болсын, өмір жасау бақыт болсын, өмір болсын. Сәлеметсіздер ме көпшілік қауым, той құтты болсын. Құдалар қош келдіңіздер, шыққан төрлеріңіз құтты болсын, мәңгілік болсын. Енді мына 2 бала қосылып жатыр. Енді бақытты болсын, өмірлі шүбірлі болсын, өсіп өнсін. Бұл енді үлкен шаңырақ. Баяғыда Шашубай деген атамыз болған, сол атамыздан тараған ұрпақтар бұлар. Әлде қазақта бір мақал бар енді. Келін ерін төрге сүйресе өзі болсаға да қалмайды. Бақытты болсын 2 жас. Өсіп өнсін, өмірлі шүбірлі болсын. Дастархандар тек жақсылыққа тойға жайылсын. Мұрат, Албаке, тойларыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз мұңжылды болсын. Осы әулеттің үлкендері. Баршаңызға тілейтін жақсылық. Дастархан тойға жайылсын әрдайым. Жақсылықта, бақыттықта Алла басыңызды біріктірсін. Аман болыңыздар, бақытты болыңыздар. Шабыла olmaysыздар ма аталарына? Ғасырдан қазағымның даласына қадірі қыз баланың бөлек еді. Маға ой Мұхтар ағам осы жайлы айнасы әйел ұлттың деген еді. 40 елден тыйылған қыз жібекке қазақтың ғашық болған төлегені. Шоқанның шоқ жұлдыздай жарқырауы сіздер сияқты анамыздың бедел еді. Ұлжан мен Зереден тәлім алған қазақтың олабайы зерек еді. Құрсағынан Құнанбай туылатын қазақтың аман болсын зерелер деп бір аналарымызға ерекше қошемет ұрып қойған қарақтар. Аталарыма қарасам, әлі көкпар тартатындай, аналарыма алтыбақан тебетіндей жағдайда екен бізде. Бір енді құдалар тілек айтқаннан кейін міндетті түрде билейміз бұйырса. Тойдың басы болғаннан кейін еркелетіп шақырып қойып, емпілдетіп билетіп қойған үлкен сын болар. Сіздерден дастархан басына мархамат, тілектеріңізге көп-көп рахмет. Ал жайғассаңыздар болады. Басқа иттері қарағасқа дейді ғой. Енді құдалар елінен әрине төсек орын дүние кірмейінше біз енді таныстыруды бастамаймыз деп айтқан болатын ардақты ағайындар. Біз енді құдалардың дүниесі кіріп болғанға шейін біз әнімізді айтып ары қарай ақ тілегімізді жалғастыра отырайық. Әрине нағашылардың ақ тілегі бар деген сияқты. Сол себеппен дәмнен тұздан алып отырсаңыздар болады. Әулеттің үлкендерінің құрметіне алдыртып қойсаңыздар болады ардақты ағайындар. Енді мына теңіздің сәні тамшысымен, аттың сәні қамшысымен, елдің сәні малшысымен, осындай тойымыз әншісімен дейді ғой. Біз сіздердің алдарыңызда үлкендерден кейін бір тамаша әніміз шырқап берейік, қалбауыңыздар. Müzik
Еркес ағамызға микрофонды ұсынайық. Өз жағын таныстырып өтсек, өзіміз жақтан аға-апаларымыз бар. Тойықты болсын дүние. Ажедеріне таныстырып өтсек, ағамыз менің әкемнің кішінесі Бітірбай әкеміз отырмын. Ішімізде қалған осы кісіні. Үлкендерде қалған осы кісі. Одан кейін мынау қасында отырған Жәміш деген мен әкемнің қарындасы Нұрхан деген кісі осында Чамалында тұрады, соғысының қызы кейінгі Жәміш. Мынау менің қарындасы, мен мына Бітірбай құдаларымыздың үлкен ағасы Оразбек деген. Соғысының мен ұлы болам, ортаншы қызы болам. Бақыт аша. Мына кісі мен әкеміздің ортаншы інісі. Мына құдаларымыздың үлкен ағасы. Соның қызы Фарида. Оның қызы. Мына Оразбай әкеміздің келіні Уля. Енді ана әкемнің қарындасы Бағила деген. Бір-екі жыл болды қайтыс болды. Соның ұлы Бауыржан айтшылы. Енді мына кісілер енді нағашыларына қазір мені өтіп жақтан біледі. Содан кейін мына жерде міне құдаларымыздың үлкен келіні Фариза. Мына ұлы, үлкен ұлы Қанат. Ортаншылы Жанат. Жанаттың келіншегіне Ника. Одан кейін отырған мына Ғалия құдаларымыздың қызы Аседан үлкені. Анау Асед міне кіші келіні құдаларымыздың. Анау үлкен ұлының Қанаттың ұлы Жандос. Енді бір жақтан мына менің ұлым өшірді. Ашылды. Есіміңем айттыңыз. Мен ұлым бағылам. Осыға енді мен мына кісілер енді нағашылар, бұл кісілерді кішкене қазір таныстырған адамдар бар бұл жақта. Сол кісілер таныстырсын. Біздің жеңістің бағлашы жоқ бұл жоқта. Біз өзіміз енді Бекжановтар әулетінен 2 ұл, 3 қыз енді. Біз әкелеріміздің, құдаларымыздың туыстары. Енді үлкен 2 ағасы қайтыс болып кетті. Әкелер қайтыс болып кетті. Бұл кісілердің қалған іші осы жалғыз қалған осы әкеміз қазір. Ішіміздегі үлкен осы кісі. Әке, шешеміз жүрген осы кісі. Мына енді тойларымыз құтты болсын. Құдамың жылдық кеу болсын. 2 жас бақытты болсын. Осы тойларымыз тойға ұласып, жылдан жыл осы дастарханымыз жақсылықта, береке-бірлікке жинала берейік. Тек жақсылықта басымыз болсын, әрқашанда береке-бірлік қуанышта, жақсылықта жүре берейік. Нағашылардан сөз береміз. Мен жақта кішкене онша былай білемін, азар кішкене кегіздерді көрген, бірақ онша жақсы білеміз. Құрметті туыстар, ағайын осымен жер жақсылып жатырмыз. Сіздерге таныстырып кетейік. Құдадар жақын білім жүрсін деп, біз нағашы жұрттан келіп отырмыз. Апайымыз енді бәрдеріңіз білесіздер, о дүниенің толып кеткен. Енді сол апайымыз жақтан келіп отырған әулетпіз. Менің жанымда отырған міне үлкен ағамыз Нұрғазы осы жақтан Алматыда тұрады. Шамалғанда. Оның жанында отырған жұбайы. Аты Гүлсара. Содан кейін біз Семейден келіп отырмыз. Мен жолдасым Абдолла. Содан кейін өзім атым Күләш. Содан кейін біз Семейден келіп отырмыз. Семейден келген тағы да қыздар бар. Міне Ермек бар, содан кейін Ермектің жолдасы Нұргүл сіңліміз. Содан кейін ғалап айтсақ, міне Алматыда тұрады, осы жерде бауырымыз, Секен деген бауырымыз бар, ол кісілер енді Астанада тұрады, соның ұлы бар, осы Алматыда тұрады, міне.
аты Бексат аты. Одан кейін оның жанында отырған Гүлсім деген сіңіліміз Семейден келіп отыр. Тұрып қойыңдар орындарына, тұрып. Содан кейін отырған тоже Семейден келіп отыр. Гүлзия аты сіңіліміз Семейден келіп отыр. Бізде үлкен әлбекпіз. Енді шаралда болды, қойда болды, құдадар да көрдік, балалар да көрдік, шет жағасы бәрін көрдік. Енді танысқанымда мен алса жатармыз. Екі бала бақытты болсын. Соны тілейміз, бәріміз. Айқарай қардан болсын айта жатармыз. Балалар бақытты болсын. Мен рахмет. Бәрекелді, қандай керемет тамаша таныстыру. Енді ары қарай өзіміздің жеңіс балдарымыздың жеңгесі Эльмира тәтемді ортаға шақырайын. Эльмира тәтем өзі әдемілеп өзіміз жақсы таныстырып өтіңіз. Енді кімнің жолы екен, кімнің жөні екен бәрін осы тәтем біледі. Ал қош келіп жатсыздар, құрметті құдалар. Екі жақты көп алтын көпір салып неше күннен бері келін алып мәресіге болып жатырмыз. Осы күн тура осы күнді дәмін тартып сіздердің осы күнге орай келген екен, төрлік алған орындарыңыз құтты болсын. Енді таныстыру жағы маған тапсырылып тұр. Сондықтан мен сіздерді өзіміздің жеңістің құдаларымыздың жағымен таныстырып өтейін білгенімше. Мына кісі енді адамнан жасырғанды Алладан жасырамаймыз. Жеңістің папасы. Әкеңіз, атыңыз кім жәке? Қатты айтыңыз. Естідіңіздер ме? Жеңістің папасы. Оның кейін мына столға келсек, бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, әулетіміздің үлкені деп. Мына кісі Жеңістің папасының туған бауыры өткен ауылдарымызға барған. Есім Алпысбай. Есім Алпысбай. Ал енді оның кейінгі жаңағы қыздың жолы жіңішкі дейді, жаңағы әпкесі осы кісінің туған төрде отыр. Алтынжан деген әпкеміз. Оның кейінгі отырған енді бөліп жаруға болмайды. Серікгүл деген әпкеміз. Оның кейін жаңағы жезде деуге де болмайды, уже әкеміздей болып кеткен Сағат атамыз. Оның кейін отырған міне құдаларымыздың қарындасы Гүлнар деген. Оның кейін отырған нағашы апасы, өткен ауылдарымызға барған Нұржамал апамыз. Соң кейін мына кісілерден мен ерекше айтайын, өзі біздің жеңісіміз өзі жақсы болғаннан кейін жан-жағын ылғи бір жақсы бір балалар, жақсы адамдар қоршап жүреді. Дәуіржан деген әнеугін ауылдарымызға барған Дәуіржанның мамасы. Ол кісінің қасында Бауыржан деген тоже сол жеңістің жолдасы мамасы. Бұл жерде бүкіл шақырсақ 60 апа 70-де көп, өңкей отырған сүттің бетінде қаймақтары. Қаймақтарын қалқып алдық. Оның кейінгі отырған міне құдар, одан кейінгі отырған мына Жақсыгүл апа деген жеңістіңіз Даниярдың Толғанай деген келініміздің әжесі. Сарсүйек. Одан кейін мына Света тәтемізді ерекше айтпасақ болмайды. Жеңіс қайда? Жеңіс кешпе. Мына екеуің деген, мына екі жеңіс, екеуінің аты жеңіс, бір күнде туып, бір маманы емген егіз молочный браттар екеуі. Сол осы жеңіс егізінің мамасы, Әсияның яғни үлкен енесі. Мына енді 40 жыл жеңістің апасы менен көрші болған
апамыз. Иә. Көрші деген ол өзі. Енді мына жаққа қарай келейік, мына жаңағы Данияр деп атырмыз ғой. Абай құда. Толғанайдың Марияш құдағи. Құлашан. Жанар құдағи, Жанар құдағи ұмытып отырмын. Содан кейін мына жақта отырған кісілерді енді ерекше атап өтейін. Мына біздің қайнағамыздың нағашылары, бөлелері, Гүлнар деген тәтеміз, Ерғали деген ағамыз, бұл кісілер бөле, туған бөлесі. Біздің мына қайнағаларымыздың, құдаларымыздың. Одан кейін мына Бакуля біздің жаңағы түп нағашы тоже. Түп нағашысы. Кім қалды? Бейсенбай келсе жоғатайы мен сені таныстырайын дұрмасқа. Мына жігіт сосед покойки дегенде менің жолдасым. Өз сондай бір жақсы жігітті. Жоқ, шын айтам. Бейсенбай деген жігіт. Мына құдаларыңыздың нағашы бауыры. Немере бауыры. Розаны білесіздер. Амикон қайда, Амикон? Кел. Мына біздің Амина деген осы 3 жылдың ортасындағы бір тал қыз, жеңістің артынан ескен жалғыз қыз. Бұл өзі жалғыз өз болса да 10 ұлға бергісіз Амина деген. Амикон деп өзі еркек етеміз. Мына Нұрлан деген жаңағы менің жолдасымның жаңағы немере бауырлар ғой, барды ғой ауылдарыңызға бұл. Жаңағы қалай қайда? Нариман. Бұл жаңағы жеңістің бөлесі, бөле жеңгесі да, Рүстем қайда? Толған әйел. Міне мынау жаңағы Асиядан кейінгі келін. Даниярдың. Толғанай деген. Мына бар, мен бағана айттым ғой. Жеңістің жан жақта өз жолдастары көп. Мынау жаңағы жеңістің ең кенже Нариман деген ең кенже бауыры. Сонда бұлар 3 жыл бір қыз болып тұр ғой, 4-еуі. Мына кісіні танисыздар ма? Танимыз. Ал не дейсің? Кім қалды? Бұл Бақтияр деген, бұл да жеңістің тәтесі. Өзі теріп жақсы көретін өзі. Әр бауырының бір баласын меншіктеп алған марқұм. Жеңістің тәтесі. Сонда жаңағы жеңіс. Мына қайнаған менде бір бала бар. Мына бала бар, сол дүбеншік Бақтияр. Мөлдір деген. Мына Мөлдір, мына үлкен қайнағамыздың келіні. Мөлдір. Жаңа бөлелеріне кімізді? Мына бөле. Бөлесі жеңістің. Мынау енді менің үлкен, мына Бейсенбайдың үлкен қызы. Айгерім. Мынау екінші қызы Айсұлу деген. Саят қайдасың? Жарайды. Мына Нұршат деген жеңістің туған жиені ең үлкен. Жаңа қайда кетсе де осы малдың бәрін осы аманат. Өзі чабан, өзі пон чабан. Өзі шабандоз, өзі палуан, көкпар тартады. Абдан жеңіс көкесінің сеніміне кірген оң қолы. Нұршат деген жігіт. Енді бұл кісі біздің жеңгеміз Мира, қосып қойсаңыздар болады. Көп рахмет. Біз енді мына жерде мен достар танысып өтейін. Кешеде барған кезде
құдалар айтып жатырмыз ғой, біз достар осы бір тойды аңсап күтіп едік, сол аңсап күткеніміз соншалық құдалықтан да қалғымыз келмейді, құдалыққа да барғымыз келеді, құда күткіміз келеді. Қалымбет аға, Дәуіржан мамасы таныстырды ғой, Дәуіржан Қалымбет екеуі туған, сосы Тош апамыздың құрсағынан шыққан жандар. Біз енді өмір бақи осы Қалымбет ағамызды ағалап өскен жандармыз. Енді Үшарал жақын жер емес, бірақ машинаның моторы коробкасы кетсе, осы кісіге қаласы болады. Бәрін айтып келдім ғой, именно сол кез тап келдіңіз осы. Қалымбет деген ағамыз біздің Қызылорда облысы Жалағаш ауданының тумасы, Жеңісті туған інісіндей жақсы көріп, осы бүгін Жеңістің қуанышына арнайы ертеңгі, кстати, Алла бұйыртып баратын тойымыздағы бүткіл әншілердің келуіне спонсорлық көмек жасап жатқан осы Қалымбет ағамыз. Бағана айттым ғой, бүгінгі дәм татып отырған шұбат, қазы қарта, ет, бәрі Қызылордадан келіп отыр. Жеңістің досы Қызылордадан арнайы алып келді машинасымен, түнмен келіп, сол бүгін осы қуанышқа қатысты. Тұрлан есімі. Бұл кісі, сен пенсиядасың ба? Пенсионер. Финфолдан пенсияға шыққан, кетші бар. Жас. Дәужан. Кеше бірге бардық. Дәужан Жеңістің әскери қызметті борышын бірге өтеген азамат, бірақ қазір қарасам туған бауырдай. Өйткені мамаларымыз бірге араласып отқаннан кейін бұл туған бауырдың анық белгісі ғой деп ойлаймын. Тоже коробка мотор керек болса, прямой Дубайдан Дәужан. Любой. Жеңіс. Жеңіс, жаңа айтып отырмыз ғой енді, қартайғанда үйленген келмеген негізі. Күйеу бала таппайсың. Олардың бәрі үйленіп қалды. Жеңіс жаңа егізі бір маманы емген, міне көрдіңіздер. Құдайға шүкір, мамаларымыздың бәрі отыр, Аллаға шүкір. Сол бір маманы еміп, бірге өскен, бала кезден, туған күннен бірге өсіп келе жатқан Жеңіс. Сенде қандай проблема? Сосын UCC. Іле ауданында. Так, Ғабит жылқы беріп отыр ғой, айтайық. Бір жылқы берді ғой кәдімгі. Ғабит, салтанат қайда? Намыстырып отыр. Келіншектеріміздің бәрі бар, бойдақ емеспіз. Кеше Үшаралға барған кезде бір 5 сағат бойдақ болғанбыз, Ғабит деген жігіт мал шаруашылығымен айналысатын жігіт, осы Жеңістің классасы, әрі бауыры осы жерде тұрады, және өте көп жылқы айдайды. Жылқысы көп үшін. Жақсы дос болғың келіп тұрады. Тілеу, сіздер ана телевизорды жиі көретін болсаңыздар, кәдімгідей киіммен, қазақи киіммен шыққан кезде тез танып қалатын шығарсыздар. Семейдің жігіті Шұбартау. Аягөз, Шұбартау, Таскескен, бәрі осы жерге қатысты. Тоқтар Серік бауырымыздың шәкірті, мықты әнші, дәстүрлі әнші, және Қазақстан эстрадасына орынбақ тұлға, және Жеңістің бауыры, бұл Керей ғой. Жеңіс Уақ, екеуі бауыр. Мен сол түсінбеймін, Уақ Керей бәрі орта жүз, бірақ почему-то Найман неге бауырым деп айтпайды? Оказывается, сіздер құда болып келетін білген болса керек. Эльмира, сен кеш бірінші. Мына кісі жаңа Ғабит таныстырдым ғой, Ғабиттің туған жеңгесі. Бірақ Жеңістің классасы, Эльмира Жеңістің классасы, бағын бекітіп алып жатыр. Енді болды ғой кез замандарымызда әлі күнде бірінші атаман. Талай түсіп, қайттан салып жүрген қыз ғой үшін. Боксер. Аға, келіңіз. Барды ғой ол. Жеңістің әкесі Мұрат ағамыздың туған бауыры. Өткенде барған таныстырған болатынбыз. Бұл кісі
өте бір қарапайым, ешкімге зиян жоқ. Бір қол соғып қойсаңдар болады, әкеңе. Болды ғой деймін. Доса тойықты болсын. Қай жердесіз? Гүлмира ма? Гүлмира ма? Ал кеттік әнеке. Бәкебай бір музыка болып қойшы. Жандос, сендер қалып қойыңдар болады. Және сендер қалып қойыңдар болады. Кел. Кешеден бері еңбектің бәрі сенде. Осы палаттың бәрі алды. Мынау, құрметті ағайындар, бір кісіні айтып қойыңыздар. Жезқазғаннан арнайы келіп отыр. Жеңістің палчаны. Күншат келе бұл жер. Әскери қызметті бірге өтеп, осы Жезқазғаннан кешелі бері осыны палаттылерді құрып, баннерлердің бәрін тағып, желмен бірге, жаңбырмен бірге жарысып жүрген осы азаматтар. Бір қол соғып қойсаңыздар болады. Рахмет, азаматтықтан рахмет. Ал қойсаңыздар. Кеш қонақтары, мен ертеңгі тойдың басынан аяғына дейін асаба болуға дайынмын. Оны өзім мойныма жүктеп қойған. Өйткені жеңіс менің ең бір жақсы көретін достарымның бірегейі. Мен есім Қазбек, Қызылорда облысының тумасы. Жаңа Қызылорданың айтып отқаны Қызылордадан көп ертең қонақтарымыз да келіп жатыр. Өйткені жеңіс біздің елдің жігіттерімен көп дос болған, әлі дос болып келе жатыр. Мен айтайын деген құрметті қонақтар, құдалар. Жаңа құдалар сөз жатса, сен қалмайсың ба, сен кетесің ба деп. Мен сіздермен мәңгі бақи бірге болуға дайынмын. Мен келіншегім де осында. Гүлсім, мен келіншегім де осында. Орнынан тұрып қойсайшы енді, құдалар саған қарап отыр. Жаспен. Көрсеттім. Мен айтайын дегенмен, осы жерде біз біршама Мират бар, Шыңболат бар, Жұлдызбек келіп жатыр. Көп асабалар бар осы жерде. Құдалықтың тізгіні солар өздері жүргізсін. Мен сіздерді күтейін. Қолына келіңіз. Қазір енді бір тілекті өзім ала беріп отыр. Әкенің қашанда орны бөлек. Мен кешегі барған кезде көзімізге біраз жасап, тура сіздердің осы жерде нағашылар, семейден келген нағашылар. Сіздер апаларыңыз айтып, кішкене көңілдерін толыққан кезде расымен де. Өйткені менің де ана 2 жыл қызмет көрсету аясынан тышқа кетіп қалған. Сондықтан ана деген жаны қашанда орны бөлек, оның үстіне бауыр деген. Сондықтан мен ойлаймын, қыз бала әкеге жақын болғаннан кейін Әсияның осы бір бағын тілеп жүрген әкенің орны қашанда бөлек. Сол әкеміз сөзін әкемнің ағасының баласы келіп отыр. Қателеспесем. Бұл да бір әулеттің үлкен жолы бөлек азаматы. Менің ойымша енді. Қош келдіңіздер. Сосын танымасын, сыйламас деген сөз бар қазақта. Қазір кішкене ауытқып кетіп, басқа бір кісіге етерек сөз беріп қойсақ, ана кісі ренжіп қалуы мүмкін. Одан кейінгі сөздің маржанын айтыңыздар. Әкемді қатты қинауы келіп, бірақ сонда да болса ел көрсін деген ниетпен. Болады ғой? Келіңіздер ортаға. Шақырамыз, қошемет құрметпен бәрекелді. Не деген шапалақ мынау. Құдай келіп жатыр ағай. Маған емес, құдалар қарыңыздар. Сіздер де қыз беріп жатсыздар ғой. Ана қызымды
берген құдам жақсы көремін, өйткені қызым сойды ғой деген сөз бар. Иә екен, рас қой. Сондықтан қазір енді чаташастар бұйырса, құдалар деген. Осы кісі қосылады ішіне. Бұл кісінің бауырлары қосылатыны, бәрі қосылады. Сосын общий құда боласыздар. Аға, өріс құтты болсын. Расымен де бүгін көптен күткен, аңсап жеткен арманның бір ұштық биігіне жетіп жатырмыз. Біз жеңістің тойын қалай күтсек, сіздер де солай ойлаймын, Асияның да тойын күткен шығарсыздар. Қыз кеткен кезде, оказывается, жыламау керек екен. А вот қыз кетпей қалса, точно жылау керек. Құтты орнына қонсын деп тілейміз ғой бәріміз. Сондықтан аға, сізге 1000 рет бас иеміз. Өйткені сіз қызыңызға тәрбиені бере отырып, осы Айдалада Үшаралдан Тұрарға қыз келеді деп кім ойлаған, е? Бұйрық. Сондықтан бұйрық құтты болсын. Бірауыз кетті өзіңізден бастайық. Қаттырақ қол соғып қояйық ағай. Құрметті құда жекжаттарым, мен бүгін құда болып отырмыз енді. Сіздер бізді танымайды, біз сіздер танымаймыз, міне екі бала. Бас қосып отыр енді. Екі бала бақытты болсын, шаңырағы биік болсаңыз бек болсын. Жасына жас, басына бас болсын. Құда 1000 жыл күйеуді жылық дейді. 1000 жылдық құда болып жүре берейік айналайындар. Әріптен аман-есен болыңдар. Сіздер де осындай қызыңыз қияға, ұлыңызды қияға қондырып, сіздер де осындай қуанышқа жете беріңдер. Әмізде құдай жақсылық берсін. Басымыздан деніміз сау болсын. Екі балам бақытты болсын айналайын. Ал міне құдағилар, міне 1000 жылдық жылдық күйеуге бардыңыз. Мен енді ана тойда болған жоқ, жеңіс күйеу баланы өзі көргенде жоқ. Қайсы күйеу бала деп отыр мына. Міне бақытты болды. Асиямыз міне тұрмастан шығады бір жылды басы екеуі отыр. Барлығында екі жасың бақытты болсын, дендері сау, аман-есен болсын. Бірінші жұмыстар жемісі табысты болсын. Осында белестіріне көре берейік. Міне Тұрар деп естейміз, бірақ Тұрарға жерде екенін білеміз, қаскелердің екенін білетіміз. Тұрарлықтармен құда болып отырмыз. Дендеріміз сау, аман-есен болсын. Құдалығымыз осылай әрқашанда 1000 жылдық болып, таза қанымыз жақсылық, қуанышқа жайыла берсін. Береке бірлік болсын. Әрқашанда жақсылықта кездесе берейік. Екі жас бақытты болсын. Енді тойды, енді келер жылы қай бетсе енді тойымыз тойға аласын, тағы төтелей берейік енді. Сәлеметсіздер құда-құдағилар. Сіздермен бүгін танысып жатқанымызға қуаныштымыз. Мен мына жерде Алмалыбақ кездерін жерде тұрам. Енді тойда біз бара алған жоқпыз. Осы жақтағы тойға қатысатын болғаннан кейін осы жақта бара алмадық. Ал енді жаңа тамада айтып жатыр, қыз кеткенде жылауға болмайды деп. Енді ол рас, бірақ әкеге қыз қанша үлкен болсын, қанша есейсін, әкеге ауыр тиеді. Ана қызым тұрмысқа шықсын деп қатты қуанады ана. Әке енді басқаша сияқты. Мен қанша тойдағыларды көріп жүрмін, қыз атып жатқанда әкелер жылап қалады, аналар қуанып жүреді. Сол сияқты нәксін біз Кішаға дейміз, шешеміздің кенже бауыры. Енді бұл кісіге оңай тиіп жатқан жоқ қой, бірақ қыз өрісін дейді. Сіздермен құда болып жатқанымызға қуаныштымыз. Күйеу баланың 100 жыл екен. Енді екеу бақытты болсын. Ылғи да бәріміз осы балалардың қуанышына атсалысып келіп жүрейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Бұлар үлгілі семья болсын, үлкен семья болсын. Ылғи да осы әулетті мақтан ететіндей, сіздерге кір келтірмейтіндей, бізге кір келтірмейтіндей үлгілі семья болсын. Мен қуаныштымын, мен жақын жерде Әсия қасыма келіп деп қуанып тұрмын. Өте жақсы. Енді тойға ұласа берсін. Рахмет. Құрметті қадірменді құдалар, енді
бүгін мына 2 жастың бас қосу тойына жиналып жатырмыз. Енді мен мына шағамның үлкен ағасының қызы боламын. Осы Алматыда тұрамын. Енді балаларымыз осы сіңіліміз бақытты болсын, қосақтармен қосағарсын. Өзі кішкене біраз Кореяға қуып енді жүріп қалды, оқуын өте жақсы бітірді, университетті. Одан магистратура деді, одан докторантурасын бітірді. Қазір бір сондай бір жақсы жерде жұмысын істеп жатыр. Сол енді өзі сондай бір ақылды да сүйікті қызымыз біздің. Енді не айтамын енді. Екі бақыт болсын, күйеу баланың жүзі жылы сияқты. Енді қосақтарымен қосағандар қараларым. Бақытты болыңдар, өмірлі шүбірлі болыңдар. Ылғи да жақсылықта солай сендердің жетістіктеріңді көріп, қуанып жүре берейік біз. Аман есен болыңдар, әрдайым өмірлі шүбірлі болыңдар енді. Ылғи той кетпесін, осы дастархандарыңыздан той кетпесін, жақсылық кетпесін, әрдайым жақсылық болсын. Қыз өрістейді ғой, ол өрісіміз кеңейіп жатыр. Енді барлықтарыңызға жақсылық тілеймін. Әрдайым қуанышта осы жақсылықта балалардың тек қызығына қуанып, шаттанып жүре берейік енді. Алла аман болсын. Өзіміз екенсіз ғой, сіз неғып жүрсіз кетті? Тезірек бізге қосып кетейікші. Жаңа сөзіңіздің барлығына кішкене жауап бергім келіп отыр. Рас қалдыңдап айтсақ та, бірақ енді біз өзіміздің ниетіміз ғой. Мен білмеймін, мен 3 рет жылайтын шығарым деп ойлаймын. 3 қызым бар өткен. Бірақ сол 3 қыздың ұзатылуында жылауға нәсіп етсін. Дұрыс қой? Басқа кез емес. Қызылордада бір ағамыз бір тал қызы бар екен. Сол бір тал қызын ұзататын кезде көңілі жібіп, жылап алатын көрінеді. Қыз ұзатылып бара жатқан кезде Бакусаға, Бейсенбайға, қыз ұзатылып бара жатқан кезде көз алдыңыз елестетіңізші. Қыз ұзатылып бара жатқан кезде тағы да жылап алады дейді. Қыз ұзатылып кетті, үйіне келіп отырып, досы екеуі әңгімені құрып отырып, мен қызым қандай күйде барды екен деген оймен тағы бір жылап алады дейді. Сол жылаған бойы ұйықтап қапты. Сөйтсе 80-дегі шешесі бар екен, ұйықтап жатқан баласының иығына көрпе жауып жатып айтады дейді, мына балам тойда неменеге жылап жүр десем, ұйқысырап жылап жүр екен ғой. Сондықтан әрбір көздің тамшылары бақыттың жасы болсын. Әке, сізге көп рахмет. Жеңістің қолына алтын қызыңызды дәл осындай ұзатып бергеніңізге, алтындай тәрбиеңізге. Сен неше күннен бері көріп те біліп те жатырмыз ғой. Мен негативно бірдеңе әңгіме естіген жоқпын. Бәрі де қандай керемет деген жақсы сөздер ғана естіп келе жатырмын. Ал бұл ата-анаға бұдан артық не керек? Рас қой. Әсияларыңыз әрдайым осы әулеттің жандануына, оның болашағына мәңгілік себепші болсын. Көп рахмет. Қол соғып қуаттап қойып, құдалар. Жаңадан информация не болмай, дастархан басқа шақырамыз. Сіздер үшін бүгін келіп отқан біршама өнерпаз жігіттеріміз бар. Қазір соның ішіндегі Өмірсерік, Жұлдызбек, Бакони, Сейхун, Тілеу, білмей қайсыңыз. Жұлдызбек аты, бірақ жұлдыз мықты. Ән айтсайшы. Бұлар енді ана есім береді. Өлең бар. Сіздер алып қойсаңыздаршы? Жоқ, кімдер? Тұрлан. 81 қайда? Алдырып қойсаңыздаршы. Алланың берген бір сыйы ғой. Сол үлкен асқа мүмкіндік берейік, қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар. Бүгінгі осы бір тектәулеттің төрінен орын алған төрелі қонақтарымыздың құрметіне үлкен асымызды тарту етейік. Қандай бір күй қойы? Ты готов покушать? Я
қолына құран, жүрегіне иман қан мұсылман бауырлар көтерейік білекті, Алла берсін тілекті, астың адалдың басына аман деп, бірауыз батаға құлақ тұрып, білек көтерейік. Елек Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah Teala, mına örgey adal, basqa, silatattan basqa, осы отырған үлкен кіші кәрі жасқа, мен батамды берейін, үстем болсын берейін. Жоғары болсын жұлдызым, аман болсын, мәпеле өскен ол қызым. Ей Allah Teala, осы отырған ағайын туыс ел аман болсын. Қазақтың кең байтақ Алтайдан, Атырауға дейінгі Жайықтан, Жетісуға дейінгі жер аман болсын. Осы құдамыздың шаңырағының кірген есігіміздің түрі аман болсын. Осында отырғанның бәрі аман болсын. Алла Тағала дастарханыңыз мол болсын, ертең бақытты болсын, деніңіз сау болсын, әрқашанда жақсылықта, осында тойда, қуанышта кезе берейік. Амин, айтқаныңыз келсін. Алла тілек ниетіңізді қабыл етсін. Ал енді құрметті ағайындар, жамнен алыңыздар. Достың астында дұшпан жайы деген халық еді. Мынау алдына қойған асты тауысып ішудің өзі де сауап деген сөз бар. Сол жамнен алып отырыңыздар. Қайқантылы кішкентай музыка қойсам, Жұлдызбек пен Өмірсеріктің қазіргі айтатын өлеңіне миын соқсын болсам болады. Ас адамның арқауы ғой, дәмнен алып отырыңыздар. Десек те, құрметті ағайындар, дастархан көпке дәм болар, қуаныш көпке ән болар деп. Бүгінгі әдемі сәтіміздің арнасына келген тағы бір жұлдызды жігіттерді ортаға шақырып келеді. Туған бауырлар, тағы да Қызылорда облысы, Жұлдызбек Өмірсерік. Әлі баса келдім берді, Өмірсерік Жұлдызбек. Ағадан басын береді. Бір қатырақ қоса қойып, Өмірсерік, және Жұлдызбек. Ассалаумағалейкум, құрметті құдалар, құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Келген қадамдарыңызға гүл өтсін, барлық ұзағынан сүйіндірсін. Енді осындағы қамшаба өзіңіздің атыңыздан деп айта салайық. Біз енді сіз тұрғанда қалымды да қандай қойын деп отқаным. Сондықтан енді келіп жатқан жігіттер өте көп. Енді еттің үстінде билетуге шақырып мазаларыңызды алмайық. Біз енді үндеме деген әнмен бастап берейік. Жақсылап үлкен астың үстінде үндемейтін да болсаңыздар болады. Аллаңыздар. Қуанышты болсын. Asman aslı şanarымен жауап бер үнсіз ғана үндеме менде солай үндемейін төзімім таусылатын күнге дейін үнсіз ақ көзін ашқан махаббатым тілсіз ақ
Telsiz ақ түсіндіріп үлгерейін. Үлкен рахмет. Шық қылып жіберейік енді. Жастар қателік жібермесін, қателеспесін деп Данышпан Қосманбетовтың әніне жазылған сөзі Нұрбек Мамай қателеспе деген әнді шық қылып жіберейік, қабыл отырыңыздар. Мен жүрек жайын толғадым талай күн, сен кейде тіпті көзге ілмейсің. Мен бұрын құдай болған қалаймын, сен өмір заңы өзгеру дейсің. Жоқ қателеспе жаным, сен қателігім жоқ деп ойлама. Бұл сезімдерге өтелеспе жаным, өтелеймін әбден ойлама. Мен сағынбауды үйренгім келеді, сен тәтті сағынған елестейсің. Мен сүйгеніммен үйленгім келеді, сен махаббатты мәңгі естейсің. Жоқ қателеспе жаным, сен қателігім жоқ деп ойлама. Бұл сезімдерге от емес пе жаным, ай өтінемін әбден ойлама. Жоқ қателеспе жаным, сен қателігім жоқ деп ойлама. Бұл сезімдерге от емес пе жаным, өтінемін әбден ойлама. Мен күні бойы тіл қата алмадым, сен көп мұңайма көп көшедейсің. Мен жүрегімді тыңдата алмадым, сен бәрі шейін өткінші дейсің. Жоқ қателеспе жаным, сен қателігім жоқ деп ойлама. Бұл сезімдерге от емес пе жаным, ай өтінемін әбден ойлама. Жоқ қателеспе жаным, сен қателігім жоқ деп ойлама. Бұл сезімдерге от емес пе жаным, ай өтінемін әбден ойлама. Al gel. Al da bastıralım. Şuraya gel. Көзімді көзбен көрмегенмен, сертімді сөзбен бермегенмен, жүрегім үнсіз келісіп тұр ғой,
Әзірге көп рахмет. Дәл осы салымымызбен, сәлемімізбен дастархан басына қарай отырайық.